Бәріне сәлем, желді ел тәуелсіздік күнін атап өтіп жатыр. Көбі Мадина Мүрсәлиева сияқты туыстап түскен фотоларын жариялапты. Максим Споткай бүгін тарихы тереңде жатқан елдің жаңа заманда қайта егеменді ел болған күнін дейді. Серік Керей үнемі жаңа жылдың тасасында қалып қой беретін тәуелсіздік күні мерей үстем болатын күнге жетейік деп отыр. Ал Қазақстан ауылдарында тәуелсіздік күн былай тойлай бастапты. Видеосын көріп алсақ. Көк тудың желбірегені жаныма қуат береді. Талдықорған қаласында 16 қабатты үйдің балконына 30-ты өлген екен. Серік Әбікенұлы азаттықтың 20 жылдығында дүниеге келген балаға тәуелсіздік деген есім беріліпті. Ол жігіт қазір 9 жасар деп жазады. Ашат Ораз аулада ойнап жүрген балалардың тәуелсіздік күнін қалай тойлап жатқан видеосын жариялады. Оны да көріп алайық. Ержан Мұқаш болса, тәуелсіздік күні 1986 жылғы желтоқсан оқиғасының құрбандарын еске алайық деп видео шығартты. 16 декабря. Весь год для нас как будто бег куда-то. Но ждет нас как финал в конце календаря с саперными лопатками в нем вырубленная дата. Шолпан Өтекеева да желтоқсан ай Жаңаөзен мен шетпе үшін қасіретті де қаралай деп 2011 жылғы Жаңаөзендегі оқиғалар жайлы айтады. Айбар Олжаев тәуелсіздіктің келе жатқан 30 жылдығы құтты болсын. Коммунизмді көрмеген, совет елінде тұрмаған буын 30 жасқа келді. Ерте ме кеш пе олар ел басқаруға араласады депті. Сонымен мейрам құтты болсын. Мен де бүгінге осы азаттықтың желдегі парақшаларына кіріп лайк басып пікір жазып тұруды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше.